Сен бұрын ораза ұстап көрмедің бе? Қарның ашты ма? Әлде шөлдедің бе? Азғырып нәпсің саған ой салады, сен оған көңіліңді бөлме мүлде. Бүгін аш боп жүргенің ұмытпашы, ертең азық болады өлгеніңде. Ұмыт қылып қасірет қайғыны да, көңіл бөлші жаныңның байлығына. Тұла бойың тазарып шыға келер, тәубеңменен өткізсең айдымына. Таңда ауыз бекітіп, шүкір қылса, Алла сауап жазбайды қайғылына. Білмей жүрсең суменен нан қадірін, онда сенің адами бар ма құның? Бәрі сауап жинауға асығуда, сен де қосыл, қатардан қалма бүгін. Тәніңізге тосқауыл бола алсаңыз, жаныңызға төгеді Аллах нұрын.